Мектептер санитарлық бас дәрігердің қаулысына сай жұмыс істейді. Білім беру мекемелерін күн сайын дезинфекциялап, желдету және кварцтау міндетті. Кіреберісте оқушылардың дене қызуын өлшейтін турникеттер орнатылған. Тұмау белгілері бар балалар мектепке кірмейді, үйіне кері қайтады. Қазіргі таңда бізде 53 кварц шамы бар, оның 30 санитарлық, 23 жылжымалы. 140 литр дезинфекциялаушы мен 8 кремше бар. Оқушылар мен мұғалімдерге арналған бір реттік 100 бетперде сатып алынған. Жуынатын бөлмелер сұйық сабын таратқыштармен және қол кептіргіштермен жабдықталған. Бізде сонымен қатар қолданылған маскалар үшін 10 педальды орны бар. Сонымен қатар мектепте балаларды мекемеге кезең-кезеңмен енгізу қарастырылған. Аралық 10-15 минут. Әр сыныпқа оқу бөлмесі бөлінген. Кесте өзгерістерді ескере отырып әзірленген. Үлкен үзіліс пен жұмыс күнінің соңында бөлме кварцтеледі. Мектеп медициналық құралдармен және балаларға шұғыл көмек көрсету үшін дәрі-дәрмектермен толық жабдықталған. Егер баладан ауру белгілері анықталса, изоляцияға жатқызылады. Егер температурасы көтерілсе, жедел жәрдеммен ата-анасын шұғыл түрде шақыртамыз. Салтанат Сәрсенбай қызы, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.